Желіде жақсы жаңалықтарады барша көрсін білсін хабардар болсын. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Енді еліміздегі студенттер арнайы вагондарменен жүретін болады. Оқу жылы қарсаңында студенттерінің тасымалдауға арналған қосымша вагондар іске қосылады. Мұны көлік министрлігі жоспарлаушы тасымалдау акционерлік қоғамы бірлесіп жүргізбек деп хабарлады skipnews.kz ақпарат порталы. Қосымша темір жол бағыттары көбінесе батыс өңірлерде арналады. Себебі сол аймақтың тұрғындары жаңа оқу маусымы жақындағанда билет таппай қалады. Жоспар бойынша пойыздар бірнеше күн ішінде Ақтау менен Атыраудан шығып Алматыға дейін барады. Егер орын тапшылығы шешілмей жатса, жауапты ведомство қосымша вагондарды шығаруға дайын. Билетті теміржол вокзалынан және де онлайн сатып алуға болады. Атырау Алматының арасына 4 күн қатынайды. 16-18-20-22. Ал Ақтау Алматы 360 орындық. Ол 21-ші шығады және де 23-інде Алматыға кетеді. Жолға шығатын пойыздардың кондиционерсіз, яғни желдетусіз болады. Себебі жаңа келген кондиционері бар пойыздар басқа бағыттарға қатынап жатыр. Алдын ала студенттердің осындай бір қолайсыздығы үшін кешірім сұраймыз. Әрине студенттерге жіберілетін пойыздар толық сияқты қымбат болмайды. 6 немесе 7000 теңге деп мәлімдеді көлік министрлігінің ресми өкілі Ләззат Стамғазиева. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатта болыңыздар.